Қысы жұмсақ, жазы жайлы осы бір маңғаз Маңғыстауының кең даласы, өте әсем Каспиймен асыр салып ойнаған топырағы, әр тасы маған өте ыстық. Қазір егемен еліміздің ең бай өңірі, экономикалық даму тұрғысының көшбасшысы болып отырған қазыналы Маңғыстау жерінің асты қазынаға, жерінің үсті аңызға толы өңір. Бекет ата, Шопан ата, Шақпақ ата секілді қасиетті бабаларымыздың жер асты мешіттері де осы киелі өңірде орналасқан. Сонымен қатар Шерқала, Қаратау секілді таулардың биіктігі аспанмен таласады. Маңғыстау талай-талай тарихи тұлғалар мен атақты адамдар, дана дарабоздар мен таланттардан шыққан жер. Сонымен қатар қазағымның салт дәстүрінің өзі қаймағы бұзылмай сақталған бірден бір өлке.